Kazak kino korşunu tağı bir tuğundu men toptı. Film Oralman deyip atalat. Onda Ауғанстаннан елге оралған қандастарымыздың бастан кешкен оқиғалары көрсетіледі. Ауған соғысы кезінде бұл әрине оңай болмады. Осындай қиын кезеңдерді бастан кешірген бір отбасының жағдайы бейнеленеді. Қандай қиыншылық болса да, шыдайсыңдар. Сендерге, көмектесіңдерге, сонда біз не? Айта кетейік, фильмнің режиссері Сәбит Құрманбеков. Ал басты рөлдерде Дулыға Ақмолда, Шынар Асқарова, Есім Сегізбаев, Ержан Түспіфтер төбе көрсетеді. Ендеше қызықты туындыны тамашалауға асығыңыздар.